Солтүстік Қазақстан облысындағы Уәлиханов ауданына қарасты Қулы көл мен Қаратал ауылының арасындағы жолды су шайып кетті. Байланыс үзіліп, өміріне қауіп төнген қараталдықтарды тікұшақпен қауіпсіз жерге жеткізді. Сондай-ақ Береке ауылында электр бағандары құлап, 200-ден астам тұрғын жарықсыз отыр. Бұған қоса Ғабит Мүсірепов ауданында су деңгейі көтеріліп, республикалық маңызы бар жолдарда су басқан. Бұл Қулы көл ауылындағы жағдай. Тұрғындар төтенше жағдайлар қызметімен бірігіп бүгіндер тұрғызып жатыр. Жылда қайталанатын жағдай болғандықтан судың жолын біледі. Бірақ үрейде жоқ емес. Сондықтан қамданып жүр. Осы жағдай жылда қайталанады. Кеше түнде мына грейдерді жүріп кетті. Түні бойы ұйықтаған жоқпыз, осының басында жүрдік, осы жерде күзетіп. Ауыл тұрғындары, көршілер бәрі жақсы көмектесіп жатыр. Үйренген нәрсе енді білмеймін енді, Алла біледі енді. Алда немене болады. Ал Қараталдағы жағдай мүлдем басқаша. Ауыл түгел судың қоршауында қалған. Амалсыз қарттар мен балаларды, әйелдерді тікұшақпен қауіпсіз жерге жеткізді. Облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың басшылығымен құрылған арнайы штаб мүшелері суға бөгет қою, адамдарды құтқару жұмыстарын жүргізіп жатыр. Басқа аймақтардан да құтқарушылар келіп, тиісті жұмыстар атқарылуда. Тиісті службалармен бірге бірігіп барлық қажет ететін шараларды қабылдап жатырмыз. Ең біріншіден бүгінгі күні осы екі ауылдың тұрғындарына ешқандай қауіп жоқ. Екі күн бойы селекті су қоймасынан 574 куб бір секундасына су кетіп отыр. Сондықтан бүгіннен бастап судың кішкене сәл ғана төменгенін көріп отырмыз. Барлық шаралар қажет ететін шараларды қабылдап жатырмыз. Бүткіл ремонт ететін жұмыстарды бітіріп аламыз. Бүгін өңірдегі оңтүстік аудандарда қауіп селмей тұр. Облыстық және республикалық маңызы бар жолдардың 90 учаскесін су басу қаупі бар. Әсіресе Есіл өзенінен. Сергеев су қоймасы әзірге толған жоқ. Мұз жарылып сең жүрген соң жағаға жақын орналасқан ауылдарды су басуы мүмкін. Олардың арасында облыс орталығынан шеткері аумақтар да бар. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.